3 жастағы баланың қалыпты даму белгілері қандай? Ең бірінші бала зейін қоя алады. Бірлескен зейін дағдысының болуы. Айналасына қызығушылық танытады. Айналасын зерттей бастайды. Атына қарайды, көзге қарайды. Дене мүшелерін атап көрсете алады. Көрсететін, указательный жест бар. Пока деген кезде қолын бұлғай алады. Күнделікті қарапайым және де күрделі заттарды біледі. Мысалға нан, есік, сүт, мама, папа деген сияқты. Қарапайым және де күрделі команданы аудиалды айтқан кезде орындай алады. Үйдегі адамдардан бөлек бөтен адамдардың, сырттан келген адамдарды нақты ажырата алады. Сөздік қоры кем дегенде 1000-1500 сөзді құрайды. 2-3 сөзден тұратын сөйлем құрап айта алады. Өз қалауын айтады. Қысқа сұрақтарға жауап беріп, сұрақ қою және де толық түрде диалогқа түсе алады. Белгілі бір жағдайды сипаттап айта алады. Балалармен ойнайды, ситуациялық ойындарды ойнай алады. Рөлдік ойындарды дауыспен салу деген сияқты. Имитация бір іс-қимылдармен көрсетеді. Эмоциясы бар. Бала нақты күле алады, жылай алады, өзінің дұрыс эмоциясын көрсете алады. Түстерді дұрыс ажыратады, атауларын біледі. Жан-жануарлардың дауыстарын айтып, оларды түсіндіре алады. Өз-өзіне қызмет ете алады. Өзі отырып қасықпен тамақ істеу, жей алу және де үлкен кіші дәретін айтып, өзі отыра алатын деңгейде толық түрде неврологиялық дамуы керек.